Татарстан Ян Васыр каналында Тойауны Нуқтасы тапшыру есенмісіз. Хайлы кеш мұхтарам қонақлар, олда яңғырған фикерге қарашығызны темелер шыда жеткер аласыз, яшылге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешме өгізіні, оқ бетарафлық нейтралитет белгісі. Легендар кулинар ош су ұстасы Юныс Ахмаджановын тұлына бұйыл 90 ел тұлды. Мұны зұрлап өткерділер, өткердік, біз барбыз, мұны яқшы білебіз. Жылың айдан татар милли ош суының традицияларын популярлаштыру мақсатында 2017 елда нәқне татар милли ошлары елі деп иғлан етілді. Хәм бұшына да бұ біздің татар халық ошлары, ұл біздің бренд, ұл біздің ғұрырлығы біз. Хәм Юныс Абай Ахмаджанов тұршылығы білен қозанымызда татар ошлары юрты барлыққа келді, хәм бүгін ұшылы шылап келе. Бүгін біздің студиямызда барлық кішілерді шушы татар халық ошлары білен нешікті болса бейләнішілі, біз қазір мұның тұрда сілешіріміз, әмі ең бірінші сөзіні Фатима апа сізге бересім келе. Сіз Юныс Абай білен біргеліп 19 ел ішілегенсіз, анан сұң тағын әлі 11 ел оның үшін дәуам еттіргенсіз, шылай бет? Әйешу. Міне татар кухнесі дегенде, татар халық ошлары дегенде, сіз нәрсені көз алысыз? Татар ошлары дегенде, татар халқының ең яратқан ризықлары, ит ризықлары, бәрәңгі, хәр ризықлар біздің барда нәрсе деп айтасым келе, чиста ішіленген, үлік, міне, Юныс Абай көп шушы, татар ашларының ризықларын ауылларға шығып, бек көп жерлерді жүріп, китаплар шығарып, жерде шу лақытларда біздің татар ашлары ғымыр-ғымырге бар индалар. Но аларыны мен шушы китапларға шығарып, татар ашлары ертлары ашып, шушы халыққа көрсетіп, біздің өзі-біздің қазандағын аты көл, біз ашқаннан саң, 69-ші еліні ашқаннан саң, біз 69-ған аты көл, 65-ші еліні өзі Юныс Абай білен бригада жиып, өзі Мәскеуде татар ашларын өзі көрсете башлаған едік енді 69-ші елға қадар. Анда ұшымды бәйгілер ұзды, бітін республика арасында болған бәйгілер, ол бәйгілерді біз бек зор ұрынлар алып, татар ашылар, ұлақы тәмескәу қалқы татар ашыларын әлі бек нық... Білмелері де, бүгінгі де қазір үзегінде саталар шылай бі татар халық ашыларын ерәт алар? Шәк-шәкіні, шул ақытыны біз анда атналар бойы үшіліп кукуруз мұл деп сұрылар еді. Нәшінді уақытыларда болды. Нешіктір ұзақ ойланылар, кішілерінде оңылылар. Нәшінді анда құрметлі қонақлар біздің татар халық ашылары дегенде қалетті итлі, бәрәңгілі, шек-шек, шынды ауыр рызықлар көз алына. Сіз мұның білен келешесіз мә? Нәқ нәшуші ауыр рызықларына татар халық ашылары мәкірі? Бисмиллалы бұғаш, алар ауыр көлер, мұнсында бек қызық. Алар ауыр көлер, аларды нешек ашарға керек. Тұтырырға түгіл. Шама білен, ема? Шамалыс, аның шамасы болу керек. Айрат абыға сізді бересі келе, бет ит бәрәңгі болқысын біле, углевод бірге қошылған ризықлар, ғымен бүгінгі де ПП, правильный питание, шындай дүріс тұқланы тұрында көбірек кішілер ойлар бүтін дүниада, шылай бет, татар халық ашылары бұл шырақты әлбетті бар бір шынды ауыр рызықлар ретіне кіріп қала. Нешілерге? Мені сіз өзегіздің сұрауыңызға, өзегіздегін жауап бердігіз. Мені сіз нәсе деп еттігіз, мені біт олар ауыр біт, мені қазіргі күнде ауыр рызықлар, мені нешікті шулай барды. Бір нәсе бар. Бір нәсе бар. Ол ошау әдәбі. Білесің мен, бізде ошау әдәбі ек. Ол нендеген ризыққа кесе, татарлық намы, кафказлық намы, азиялық намы кесе деген, ошау әдәбі деген ұса бар. Шулай ек, мұна диетиски питаниетігі тозалыққа фойдалы деген ризықтың әдәпсіз ошасаң, оның тозалыққа зияны бар. Біздің татар ошарына келе қылғанда, ол әлбәтті, ит баранда, қомыр ризықлары көп, әлбәтті бар. Шушуық сіздің каналға шақырдылар, ипи тұрында сияшырға. Ипи фойдалы мы, ипи зиянлы мы. Нешікті шынды мені долқын көтерілген ипин зиянлы екен деп. Білесің мі, халқыбызның үстелінде неше мүнгіне ерлан ұртасында, үстелінің ұртасында тұрған ипи тұрында, ол зиянлы деп әйтірген неше кішінің тілі әйленсін. Біріншіден. Қазір ғы вағытта татар ашылары болса дағын, башқа тілі ашылары болса дағын, мені шуны әзірлеуге келіп қала. Мені енді әйтіп кеттілер бисмилла деп, онсы да бар. Мені шул әзірлеуде неше қотнашылыға. Мені қазіргі бүгін күнде шул қомыр ризығындағы ингредиентлар, қотнашмалар. Онда әйтәлер 20 қотнашмал болған мүмкін деп. Чүнкі шүпересі дәнің екеші түрлі.
Шикерінде әйтәләр, онда технологиясында башқа тілі химиялар көп қолданады. Менә шулар белән бірге қатынасқаннан соң, бұл қомыр ризығы татарына қадай баталсын, башқасы деп атасын, ол ауырдан бара. Шуңа көре менә мында нәрсе керек? Ашауының әдәбі. Ризык ничек әзерләнгән, шуңа игътибар. Мен соңлашылла Нарәле ханым, барыбер ашауның әдәбе дигәндә без әзезләп кенә ашыйбыз, шуннан татарлар без бик итагатьле, әзезләп кенә ашыйбыз, әмма өстәлдә әзезләп ашаган әйберләрне башта аш чыгаралар, шулай бит, аннар бәлеш чыгаралар, аннар тагын нәрсә чыгаралар, тагын әзезләп кенә ашасаң да әлеге әдәп нәрсәгә әйләнер микән ул? Мөмкин дә үзгәрәм бу. Юкмы? Традиция түгел. Без күчмә цивилизация. Күчмә цивилизациясендә бәрі неді қамырда болмаған, бәр әңгесі да болмаған 19-шы ғасырда кірген. Аны нешіліп татар традициясы деп ертәләр екен, білмейм, бәр әңгі білем, ит құшып. Аннарсың, ол фин... Татарлардың қытты күл дейсін? Ол фин оғырлардан күшкен, аны ашықтан ашық айтырға керек. Біз күшме халық, далада ерген халық. Біздің тіп ризық ол қуазы, ит, хәм қымыз сүт болған, хәм енді яшілчі әлбәтті. Әйінді ол нәрсе деп айталар, мәсәлән, син кім, син нәрсеген әйбірні. Солай бетінді, ол сені тәшкіл етті физиологик яқтан болсын мы, ментал яқтан мы, психология яғыннан да. Мәсәлән, бар Каспи денгезі тересінде яшаген халықлар, цивилизациялар, аларына Ливантия тибі деп атылар. Алар көбашарға яраталар, ақша яраталар, сәуде итерге яраталар, хамалар пассив халық. Мына біздің сүлпенлік қазіргі вақытта, бәлкі соның білен де бәйлі. Шынки пассионарлық кеш ол қоян келе, ол активлықтан келе, біз хаман ашыйбыз, ұтырабыз да шыннан да мәжілістерді. Руслан, біздің тұрма бұтырышы татарлар қазір, біздің тұрна сөз барамысың деп ойларға мүмкенне, Рәуле ханым. Әкемнен тұрында барсын? Мен сіздің біле келішмейм. Міне мен жәмәғат тоқтану өлкесінде 52 ел ішінім. Міне бейіл болды, мәселен, Юныс абының болды бейіл юбилей елі бетінде, конкурс болды енді конкурста. Қаз шушы конкурс вақытында мен шоқ қаттым. Біздің татар халық ашылары, кекіс ясағаннар да, шының ішіне гүбәдия салып, не салып ясағаннар, шыңнан екіп кекіс кебінді. Жәмәғат, біз неше біз соң? Біз қазір мені шолайты бұза-бұза өзі біздің ризықлары біздің айымы? Шолай бетінде. Ол біздің келер, мені 19-шы ел, 19-шы ғасырда, мені нешік біздің ашау әдәбі болған. Мені қонақ келе. Қонақ келгеш башта шай бергенлер. Сіз елғышарсыз, Руслан әфенді. Бізде шолайғана болған, қазы болған, ит болған, қымыз болған. Бізде барсында болған. Қазан татарлары үшін қаз әйбер. Әбетінде милетіміз, ол шебіліп ешеге. Астрахында болсын мы, Сібірда болсын мы, Литвада болсын мы? Тағын мен сізім де келішмейм. Біздің халықның основну деп әйтем, олар Қазанда ешей, Татарстанда ешей, шолай бетін дәйме? Түгелі 25% Татарстанда ешей. Ну, білмейм енді анысы, мен анысын әйті алмайым. Башқа жерде неше қашыған, мен де білмейм, әйме. Ну, әйтек зәлі, мені әлік, шол мені 19-шы елімен әдебиетім көтерсәге, земе, мен өзім әдебиет біле бік таныш. Мені шында неше кетіп, ашауын неше шағар, онда нәрсегіне йок. Ләкен башта шейден башлаған. Хәзір бізге су шәрек ұшалар, әйме? Демек алар бізден алған аны. Башта жидкіс шәрек керек. Әйме, бізден келген оша культурасы. Оны шашына яғы шкенлер бі? Оны шкенлер. Каруфлық ставын тұрында. Әйе, бүк көп шкен. Итыңлағыз әлі, жәмәғат. Мені шушында конкурс уақытында мен қазір әйтем. Сіз мен әйтем нешегенде. Мені біз бұз сақ татар халық ашыларын шушыл әйтеп әйме. Бізден келген бұғым бұзса. Татарының мұңы бітсе. Тілі бітіп келе. Тілі неше біз? Шулық мені тілі мұңы көбік, жары көбік біздің ашау культурасында шыңа көрі Руслан әфенді. Мен шыңа сіздің біле хеш келішмейм. Мені ұзат шылай келішмеді? Дұрыс апауыз, дұрыс сөз әйті. Тарихымыз да бар, әдәбіміз де бар, әйме? Бүтін болған ғамәл, бүтін болған әйбір біздің татарларда, біздің тарихта болып қалды бетінде ол. Бәріңгісі кірді, иті кірді, бүтін әйбір кірді. Ол ұжы біздің бар бір, қойшан кірсе де. Мені бүгін кірген ғамәл, бүгін кірген ашылар, біздің балалар үшін ол да традицион аш болып қала бетінде. Шыла бетінде. Вақыт бара, шыңа көрі мен келеші алмайым. Сіз өзіңіздің, мәсілен, меню ғызда деп әйтегенде, өзіңіздің
біздің кафе ғызда, онда үстейсіз кісті бургер деп шылай оқ, нендер яңылықлар күртірге тілейсіз. Мұны мақсаты неден ғыбәрәді? Бәлкі бірнеше елден саң, біз тотар қалығашылары дейіне кісті бургер деп яза башылар, біз қыстың бейтігі? Бізді көбейтәлер бейтінді. Фасфуд деген әйбір келді түрлі-түрлі яқылардан, Америка яқыларынан. Мне тарих бойынша біраз білешсек, гамбургер сөзі, мне элек бір немецкий сатушы болған енді купец. Ол біздің кеқыларға келген сату мәселелері бойынша, емі? Хам көрген біздің тігі күчевой татарлар енді, ер остына ит тыққанар. Хам секере-секере туплый-туплый шул итіні юмшартқанар. Бұл көрінішіні көріп, өз яқыларына қойтып, Гамбург деген шахарына, мұнан шол ғамалінен татарлардан ұрлап, өзлеріне кірттілер. Кірттілерді енді бұл итіні жайлап ашар үшін, екі тілім ипи орасына ит қысып, енді мұнан гамбургер деген сөз шынан келді. Онары оны Америкаға көрсетіп, шынан бізге келді. Ақуайдан келді, бізден келді ол. Бізден кетті, бізге келді. Хамна ғуман, шушы фастфуд түрінде сөйлешкен уақытта, шушында еш егітлер бізді жетерлік, олар өзлерінің ресторанларын ашалар, ашханелерін ашалар, хамендір яңалықлар, татарлар үшін сифатлы татар халық ашларын яңа формада тәлімдерге тұрышалар. Шуларының тағын бірсі Шыңғыз Мусин. Само собой, мое отношение к татарской кухне самое позитивное. Мен татар халықашыларын бик яратам. Әнием яйсе әбейім әзірләген милли ризықлар болашағымның ең матур хатирелерінің бірсі деп айталам. Ләкин бүгінгі күн көзілігінден қорағанда татар милли ризықлары көп уақытлар өзгерішсіз қолу сәбәплі. Заман шәміхетке тұр келіп бітмей деп саныйм. Әйтік, дұрыс туқлану һәм актив тұрмыш алып бару модаға кіріп кетті. Ит бәрәңге қамырдан тұрған ризықлар әлігі замана тәлебіне еш те тұр келмей. Шунлықтан татар халық милли аш традициялары негізде сақланған халде белгілі бір өзгерішлер кешірерге тиеш деп ойлайм. Қазіргі уақытта татар милли ризықлары білен бәйлі заманша проектлар барлыққа келе. Біздің кафебіз де нәк шундайлардан. Заманша милли аш-су шілтәрі жетекшісі боларак халқымыздың аш-су әзірләу ұсталықларын, традицияларын дұрыс пайдаланырға керек деп санайым. Мне сізнің, сіз мұны біле келешесі ме, сізнің қорашығыз маған енді. Әйе, Айрат абай, мне шушының тұрында фикір алышырбыз, біз айдағыз рекламадан саң. Татарстан Яңға Сыр каналында Тойоны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Реклама кетір алдынан Шыңғыз өзінің рестораны тұрында етіп кетті. Хәмсіз әлігі фикір біле келешесі ма, Айрат әфәді? Мұнда біз қазір тапшыру бұзының темасын әзірек өзгерте башты бізді тәуелем. Чөнкі қазір біз мұнда айда неде ризық тәмдерек, неде ризық мы нешек өзгертірге болатында сөз. Біз енді бүгінгісіне келіп жеттік. Мұнда өткенің сөйлештік бүгінгісі тұрында. Мұнда біздің башта жібердік татарошыларын, нешіп бізге мұнда татарошыларында шулай популярлы құттеген нәрсәйін. Бізді енді әйтіп тәк еттілер татарда жиылып, ембірші шейден башылау шын нәрсә бар. Ол нәрсә? Қунақшылық. Мұна шол кіші хүжәбікені қонақшыл болы. Мұна ашамасаң үпкәләуі, тігін ашамасаң үпкәләуі. Шонна мұна шонсын бүтірісін тұтырып ашайлар дағын. Анар сон, абу, бұл татар ашу берек ауыр деп кішке сұлап ұтыралар. Білесіз ме? Шонна айткені, менде бұтыға пәйгамбар бізінде айткені, бір үліш ризық, бір үліш су, бір үліш хауа деген асы ұнтыла. Әміне бұл өзгерті, мұна енді бұл іптәші біз айтып еткен анды өзгертілер, ол бар бұл татар ашын өзгертуға кетірі. Мұнда біздіге сияшыға керек, нешік татар ашын сақлап қалу, емін әшуші татар ашының халық арасында ол бір түрлі ауыр ризық тұрында ұянмасқа тиеш. Нәрсеге ұянмасқа тиеш, мен әшу тағым енді өзімнің башлаған сөзіме қайтам, ол ашау әдәбіне келіп қалады. Ол ауыр ризық түгіл, білесің бе? Нешік зиян етмеске, шулай бәді өзірден езмі? Зиян етмеске, қомыр ризық ол ауыр түгіл ол, итте ол ауыр түгіл. Бәрәңгі тұрында Руслан әфенді айтып кетті ол бізге бәрәңгі көптен түгілінен бар бір, енді тіге шағыштырмаша көптен түгілінен кірген ризық. Ол бек көп болмаса дағын. Мұна бар ұшушы татар ашының нешік әзірләулері, мұна ұшушы китап шығарулар, нешік дұрыс әзірләуге керек екенін шулан біліп шілегенде, аны зияны ек. Мұна қазір күнде қызғанша қашы кетті, шындай қалық арасына кірді, майының зияны тұрында, майлы итінің зияны тұрында, білесі ме? Майлы зияны түгер. Мұна мен енді гастроэнтеролог бола тұрып көрем, мұна ұшушы майлы иттен баш тартқанлар көбірек зиян көрелер организмда. Шынки, енді тіге уақытларда біздің врач диетоклар деген врачлар бар, олардың кендерегін табиплар, совет заманларына деп айтайық олар, ол кішінің тазалық тұрында көбірек қойғырталары еді профилактик яқтан.
Мене без хазы искачеребс даже столовой ларда да горчица блин уксус трое шло бить. У нас сега трое. Ультеге совет нас сега горчица блин уксус на кое кое рабли мой ден тугел. Он у даган фойда сваре. Я хазы горчица он да уксус на искал сам бутерброд сок покупку яла убить зерно. Не казак. Бугун где была селешлер? Ультеге была селешлер. Мне Руслан синий фигурин на блясом килес. Я навити на секреты татарской кухни. Ага. Бикуп кашлер татар из заклары деб. Бихисап куп эллен дир заклар на пшелер. Но сюда зинга нерслер ошлан. Бугун где татар халак ошлару. Не без селе Мені де біш ел ТНВ каналында секреті татарской кухни тапшырыны қалып барам. Хәм енді біздің тапшыру башлағаш бік матур жерден ғырай. Татар халық ашлары бік тәмлі хам файдалы. Мені де біш ел ішлейм, Аллаға шүкір, хәр атманы итлер, бәрінгілер, анда қамырлар ашым. Аллаға шүкір, исен сау. Аның бір де зияны ел. Аша ғызаны бисмилә айтып, біздің бабайлар ашадығыны бізді ашаймыз. Чөнки бір проблема бар. Хәзірге яшьләр, хатын-кызлар, алар татар халық ашларын үйде әзірлемелер. Міне, біздің әбейлер, бабайлар болмаса, менің балалар, алар бәлішіні білмей. Алар үш пішмақны білмей. Чөнки менің әні бәліш әзірлей, менің қатының әнісі үш пішмақлар қабырақыт. И балалар, о, айда, үш пішмақлар ашы кенде, әбейге бары кенде. Міне, ресторанда ғана ол теге проблемы түгіл. Үйде әзірлерге тиіш. Қазір яшлар, роллы, қазір телефонда роллы заказайтты біз, пицца заказайтты біз. Алар әзірлемейлер. Бұшыннан да бек қызық, шынки бек көп татар қатынары үшлейлер, шолай бет қам үйдегі ризықты да ғадилештірелер. Шынки көп көп татар қалық ашылары ұзақ әзірләне, көп уақыт тәлі бетті, ертенге бекштен тұрға, тұқта кештен әлі қамыр қойырға керек, шолай бет. Бұл күні бойы... Қамырны сатып таларға боланы? Көп мән нергесін аңасару фитерге тиеш, хәм бүгінгі күнде актив татар қатын қызлары маңа неші қарай мекен, әдегізәлі видео азма қарабызығы, нәр давам етіріпіз. Татарша фастфудларға һәм татар халықшыларына мен бик оңай барым. Өзім бик кеш кына үйде пішірсәм дә, қай вакыт гастрольләрдә йөргәндә, шын тығыз болғанда бик оңайлы һәм мен өзім дә файдаланам, үйге чакырганым бар. Өзі безнең халял мантыларны, пилменнәрне алып килгәлиләр. Һәм тығыз вакыт булганда да, менә бик ашысы килеп торганда да, эш пишмак алып Кыстыр бургер алсын бигрәк кызыктырды менә әле быйыл җәй көне күрдем беренче тапкыр. Шуңа күрә дөнья күләм популярлашсын иде безнең татар халык ашлары. Менә шундый сез әлегә карашмай килешәсезме, Равиля ханым? Мин килешмим дип әйтәм. Аны татар халык ашлары дип әйтергә буламы шушы фасыл? Булмый, булмый. Менә энем Азат сезме? Азат. Менә ул теге кысты бургер мәсәлесе менә нәрсә ишегә кан алды. Бездә кысты буй. Бездә кысты буй. Сездә кысты буй. Аны менә исемен үзгәртмичә генә сез теге яңа нәрсә уйлап тапкансыз икән. Менә бу исемне үзгәртмичә генә булмас икән. Әйтәм инде безнең яктан кысты буй кафесе бу Біздің тігі яңа заманша кафе форматын біз башқарабыз. Қыстыбай қалды. Қыстыбайның өзгертмәдік. Біз қыстыбайның түрлерін көбейтік. Хәм қар бір түрге өз татар есімін бере башладық. Нешлеп, келі кіші келі сойлы қар бір қыстыбайның өз есімі бар. Дуслар, туған, ешілші, үйрене башылар. Татар тілін іске түшіре башылар. Ошамлығы Қыстыбай деп есімі қалдырдық. Біз аны бірінші өзгертмейбіз. Қыстыбай, Қыстыбай. Міне, бұл өзгертмеймісің бұл Рәуле ханым? Мен білмеймін. Міне, біздің заманда Фатима ханым әйтті болар. Қыстыбайны ясайдық тар ярмасынан. Қыстыбайны ясайдық біз Бәрәңгіден. Енді аның ең шол нәрсе еді. Біздің заманда шолай еді. Ол аннан соң міне шолай деп өзгере. Ол біздің Қыстыбайны шол Бар еді шындай ғалим, этнолог, Леви Строс, ол солай деп әйткені, структурализм бар. Демек, халықны да үйістіріп бола, аның мәдениетін де үйістіріп бола, аның традициясын да үйістіріп бола. Мұнда біз аны ашықтан көреміз, шынке ішінден де, ол формалаша, ол беттігі бір негізлі, бір статик әйбір түгел. Дұрыс-дұрыс. Халық ашылары да сұл. Бәлкі бұшына да утопиядыр. Біздің мұна шушынына қолдырасы. Біз келер, біздің шешек күнә қолсын, фәләнер күнә қолсын деп. Йоқ, өзгеріш болырға мүмкін. Аның негізі қалай ешкені? Аның негізін бұзмайық. Негізі бұзмасқа. Ләкін болған татар ашыларын нешік бар шулай қалдырыға керек. Аңға өзгеріш болдырға тейш түгіл. Өзгерсін. Біздің заманда да өзгерішілер болды. Шулай-шулай. Түрлі-түрлі ризықлар әзірлеп, управленияға барып, оларыны біз өтвеждайте татырған едік. Өбет өзгеріш. Шыңға көрі
Чынтыр тотар ашларын, кыстывыларанда, гүбәдиядыр, ішпішмақтыр, бәрәнешлер, бәріш, зор бәрішлер, олар өз орнында қалырға дейш. Жын тотар ашларын. Татарстанда шеттейші өші тотарларының қалық ашларында... Оларын алу бігейбет, бік яқшы. Қатнаштырға керек. Әйе, әйе, анысы дұрыс. Әлік болған ризығы да бұлырға тиеш. Әйе, әйе. Білдір үшін. Яңасы да бұлырға тиеш. Традицион ризықлар, ғананың яңа формалары бұлырға тиеш. Әмі яңа формалар 10 елден соң ұлы традиционға өрілерге мүмкін азам. Міне бізді маркетинг деген пиар әйбір бар бетінде, әйімі? Міне қазір бік көрініш бар пиццалар ашау, әйімі? Бізді бәліш бар. Ғойлелер білен, әбилер, балалар білен біргелешіп, жиылышып, вақытын экономить етіп, бізге келіп... Пицца орына бәлі шашарға шылай бір. Міне, онда бізге шет иллерді ешеуші тотарлар тұрында сілеше башыладығы има. Шынанда шет иллерді де тотарлары боз, хатта тотар ресторанлары ошалар. Әйдегі зәл видеосманы қора бұзы, қанары сілеше бізді оң бітір біз. Біз өләғанек бізге келерлер тотарларына, бәлікі ұрыслар да келерлер. Әмелекін тотарлар да, ұрыслар да, өзбәкілер да, украинцлар да, қайраплерге қатылып келерлер бізге. Татар зығы бік тәміне екен, халық орыс әтмешті бастырып оны. Бір мәртебе ғайрап күшісті кунак болып келген болса, орыс іптәшілері білен татар зығын ашап қараған болса, оның бік ашыда, таң келе де келе. Шоң көрі бүгін көнде сырылар ашырға татар ресторанларын шылайық Дубайда, шылайық башқа әмеліклерінде. Шоң көрі мені біз аштық, ресторанның бұл уақыты бір қашан ең, әр уақыт ресторан тұлы, күшілер бек көп. Туристларына түгіл, мұнда қалып та келіп, рахатленіп ашап, ішіп кетедер. Ғарап әмірліклерінде меш келіп, қозан ресторанын ашып, тотар қолып ашылар. Исмагил абы білен таныш, әлі шонды ғұрырлық болды. Мен Дубайға келгеш, бізді біт мұнда қозан деген тотар рестораны бар, біз келдік. Шонды итәмлі, шонды ес кеткеш, әмінді көбірек алар болсынлар. Айрыламы мұна біздегі ризықлардан, Руслан? Ғадетте біт, мәселен, шулық өзбекнің плауын, Өзбекистанда ұшап қарасан, ол бір түрлі. Үйде пішірсен, нәқ шулық рецепт бойынша пішірсен, де ол үкінші түрлі келіп шыға. Айрыламы сен? Біз ашаған әйбірлер, біз онда тұқымаш ашадық, плов, бәліш, шулайық біздің көбек тәмінде. Шынке анда татар Менде болдым, анда менде болдым. Менен бек шатып қайттым, мені бұл Исмагил әфенді яндаймы. Мені мен таған шын әйтмекші болдым, біздің татар халқының пішірген ризығы, мені мұнан 10 ел үлік, біз Мәскеуде болдық. Бүтін дүние татар конгресс, татар, нешегі есімін ұттым менде, диаспорсының түгіл, мені кулинарий татар шықа есімін ұттым. Шының президенті, Шо, ваны Хамат Валича саған еді, шай ерті құжаса еме, толқыш ясағанды көріп, басып құл шапты. Бүтінісі басып құл шапты. Шо қатты менім ондағы сүйінгенім, менім оңарға мұна біздің міндетін қалқы бұл тұр. Әрәуелі ханым, әнішілеп мұна біздің бошқа жерлерді де олай тұр алмай. Мәселен, шо түрік ризықлары бүтін дүниада табырға бұла. Біздің мұна Яри ғарап әмірліклерінде біздің мұна шушынды патриот кіші біз бар ма? Бошқа жерлерде де тотарлар жетерлік бет, ихтияж жоқ ма? Бошқалар яратмай ма? Тотар ашылары бік ауыр халде. Бүгінгі статистика қозанымызда ғана мыңнан мың ярым ашханалары бар, оларының 1% ғана тотар ашылары. 1% ғана біздің қозанда. Нешлеп, бізге енді маркетинг, пиар деген қабатлайым сөзлері әлігіне кіре башылады. Біздің коллегалар, олар енді шул маркетинг рекламалар білен кішілерге аңылаттылар, психологиялы башыларына кірттілер, бұл ашамлық тәмлі, модный, келігіз деп, олардың шпынақшы... Нәрсе жетмей, нәрсе жетмей деп есәбілесі? Нәрсе жетмей деп, во-первых, біріншіден, вақыт бары бізге де өзгертіп, тренд бойынша барға керек, ашылары бізге. Кем дегенде тотарларға тотарын сөйлерге керек, ролыларыны түгіл шылай бе? Менім врач боларақ тағын табиб боларым айтып кересе, нәрсе жетмегені. Міне, бары бір біздің тотар ашы тұрында, қойдағына сіз нәрсегіне, оның шул телевизорын күшетсіз әгін, қазір бік қаты кетті, енді модыға деп әйтек, дұрыс тұқлану. Дұрыс тұқлану. Міне, нешік дұрыс тұқлану болса дағын, онда ең бірінші спесікті ярамаған шул майлар зық тұра, оның қамар ризығы тұра, бәрәңгі көп ашан отыра, и результаты келіп шыға, міне біздің ризықлар спесіктен шып қалды.
Бұл дұрыс нәрсе түгел. Нәрсегедір, мына шул бір кісілердің сөздерін қобы. Бұл тенденция, бұл мәселе, біз анықтап алмаймыз. Кімнің сөздерін қобылап баралар ма? Міне, мында қазір біраз мына біздің медицинада бір түрлі нәрсе тұрғанда сөз алып барсақ, мына неқадай кіші қолданған, оның пайдасы болған, неқадай кіші қолданған, оның зияны болған. Міне, мен кім статистиканы кетіріп айта ала, шуны қалай үш пішмақ білен бәлешкен ашылған кішінің шуны қалай шері бар, ә шуны қалай үш пішмақ білен бәлеш ашылған кішінің шері жоқ деген. Оның статистика жоқ. Оның статистика жоқ, бұларға мүмкін деген. Әмін ә телевидениедан шулай деп айту, мына майлар рызық зияны майлар. Ол, білесіз ме, мына... Шамақ ісі хәм... Шамақ ісі әлбәтті. Ондан соң айтып беттілер әзірләу да әлбәтті. Біздің уақытыбыз шикілі, имам Фатима ханым. Мына татар рызықларын популярләштіруде хәм, келешегі мына яқты болсын үшін, бүтін жерге таралсын үшін. Негізде біз асылын жоғалтмауда нәрсе таяну нұқтасы боларға тиеш? Таяну нұқтасы татар ашыларының, мына шул, біздің ашханаларымызда, ресторандарымызда көбірек оларны шығарырға керек. Олар татар ашыларын жоғалтмасынлар. Нешік бар шулай қалсын, өзгеріш болсын, өзгерішсіз болмай, аның дүния шулай бара. Татар ашылары, олар қалырға тиеш. Кім дегенде татарлар, өздері татар ашыларын сойласын. Ярар, мен сізге айтам, мен 37 жыл татар ашыларында ішіледім. Қойсы жерімде менің артық жерім бар. Субхан Алла, машалла деп айтасы келе. Барлық біздің қарап отырушы тамашашыларыбызға біз ашыларыңыз тәмілі болсын деп тілеп, сау болашабыз. Есен ием болыңыз.